Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Өңірдегі жанар жағармайдың жетіспеушілігі қалай шешілуде? Қазақстандық екі мұнай өңдеу зауыттарына жөндеу жүргізіліп жатқандықтан елімізде жанармайдың аздығы сезіліп отыр. Қаламызда қазанның 1 мен 10 аралығында барлық тұрғын үйлерге жылу толығымен беріледі. Қазіргі таңда кейбір нысандарда әлі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қарағанды облысы кәсіпкерлер палатасы өңірлік кеңесінің кезекті отырысында әлеуметтік мәселелер реестрі жобасы қарастырылды. Аталмыш шара Атамекенім республикалық қайырымдылық акциясы аясында әзірленген. Өңірдегі жанар жағармайдың жетіспеушілігі қалай шешілуде? Қазақстандық екі мұнай өңдеу зауытына жөндеу жүргізіліп жатқандықтан елімізде жанармайдың аздығы сезіліп отыр. Оған қоса нарықтағы бағасы да өсе түсуде. Облыс әкімдігіндегі жиында осы мәселелер талқыланды. Өткен аптада Жезқазғанда көлік жүргізушілерге жанармай 20 литрден ғана сатылған. Бүгінде ол жағдайдың өрши түскен шенеуніктер де мойындап отыр. Аппарат жиында Жезқазған қаласының әкімі облыс басшысына қазіргі таңда жанар жағармайдың қосымша қоры бар екенін айтып берді. Дегенмен қазақстандық мұнай өңдеу зауыттарының уақытша тоқтап тұрғанына байланысты жанармайдың аздығы айқын сезіліп тұр. На сегодняшний день Атырауский МТЗ вышел. Бүгінде Атырау мұнай өңдеу зауыты жөндеуге жабылған болатын. 20 күні жөндеу жұмыстарын аяқтады. Енді осы аптада сол зауыттың іске қосылуын күтіп отырмыз. Оған қоса Павлодар зауыты да жөнделіп жатыр. Сондықтан әзірге жанармайдың жетіспеушілігі болады. Сонымен қатар сұйық отынның бағасы да өсе түскен, орташа есеппен 2,5%-ға көтерілген. Оның себебі ресейлік компаниялардың жанармайын нарықты жаулап алды. Бұл жағдайға Қазмұнайгаз компаниясы облыстық филиалының директоры Қанат Ақыбеков жауап берді. На сегодняшний день в пути 80-451 тонна, 92-845 тонн, 95-260 тонн и дизельное топливо 2015 тонн. Это сколько дней в пути будет? 5-6 дней. Облыс әкімі Ерлан Қошанов аймағымыздағы бензиннің жетіспеушілігін сала басшыларына реттеу тапсырды. Сондай-ақ жиында Қарағанды Теміртау автокөлік жолын жөндеу мәселелері талқыланды. Құрылысшылар жыл соңына дейін осынау жолға жалпы бетон төсеу жұмыстарын аяқтауды жоспарлауда. Ол үшін екі бетон төсеуші техника жұмылдырылуда. Ертеңнен бастап жолдың Астана жақ бөлігіне оңтүстік кореялық кәсіпкерлер бетон төсейді. Ал бер жағына бейсенбіден кейін бетон төсей бастаймыз. Біз күніне көлденені 11, ұзындығы 500 метрге бетон саламыз. 20 күннің ішінде аяқтап қаламыз деп отырмыз. Бүгінде өңірдегі орташа жөндеу жұмыстары аяқталды. Енді Жезқазғанда бір учаске жолын жөндеу қажет. Облыс әкімі аталған шаруаның бәрін сала басшыларына қадағалауды және мұқият жасауды тапсырды. Жаңабек Нарыф, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал қаламызда қазанның 1 мен 10 аралығында барлық тұрғын үйлерге жылу толық беріледі. Қазіргі таңда кейбір нысандарда әлі де жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ биыл коммуналды қызметтердің бағасы көтерілмейді. Бұл деректерді сала мамандары арнайы ұйымдастырылған брифинг барысында мәлімдеді. Қарағандыда жылу маусымына даярлық жүргізілуде. Қазірде көп қабатты үйлердің 98% дайын, мемлекеттік мекемелерде 100% дайын отыр. Жылу беру кезеңі сұрыптау станциясынан басталады. Одан кейін Майқұдық, оңтүстік шығыс және қаланың өзге аудандарына кезегімен беріледі. Бүгінде қаламызда құрылысшылар даңғылы мен Пришахтинскідегі магистральді желі жөнделіп жатыр. Қарағанды теплотранзит компаниясы басшысының айтуынша, реконструкциялық жұмыстар аяқталып қалған. Біз жылда жылу таратудағы мәселелермен жұмыс атқарамыз. Қала көшелеріндегі кейбір үйлер жылу орталықтарына қосылмаған. Онда биылда тиісті жұмыстар атқарылып жатыр. Қаламызда ондай 9 үй бар. Басқаларына тиісті уақытта жылу толық беріледі. Сала басшыларының пікірінше, жылу электр орталықтары да жаңа маусымға толықтай дайын. Биыл миллиардтаған қаржыға жылу орталықтары мен турбиналар жөнделді. Бұл жұмыстардың негізі республикалық нұрлы жол бағдарламасы аясында атқарылды. Нұрлы жол бағдарламасы бойынша берілген ақша ол мына заемщиктерден қайтарылады. Және де ол бір жылда қайтарылмайды, 7 жылдың ішінде қайтарылу керек. Әр жылда өзінің белгіленген мөлшердегі ақшасы бар, соны олар жоспарлап қайтарады. Коммуналдық қызметтердің бағасы 2020 жылға дейін бекітілген. Сондықтан монополистер бағаны негізсіз көтер алмайды. Бүгінде 18 айға дейін коммуналдық қызметтің бағасын тұрақты ұстап тұруға келісім шарт жасалған. Тек электр энергиясы бойынша түнгі арзандатылған тариф алынып тасталды. Ал бұл жағдай кәсіпкерлерді шығынға батыруы мүмкін. Осы уақытқа дейін
түнгі электроэнергияны қолдану бағасы арзандатылып беген. Қазір түнгі энергияны қолдану, электроэнергияны қолдану бір қалыпта қалып отыр. Сондықтан да бұрынғыда жеңілдік. Ночной тариф деген өздеріңіздің түсініктеріңіз бойынша қазір 60 тауында. Ол көбінесе мынау заңды тұлғаларға әсер етіп отыр. Брифингте мәлім болғандай, монополистер жалпы жылу маусымына сақадай сай отырмыз дейді. Қаншалықты дайын екендіктерін уақыт көрсетпек. Жаңабек Нарыф, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды облысы кәсіпкерлер палатасы өңірлік кеңесінің кезекті отырысында әлеуметтік мәселелер резерві жобасы қарастырылды. Аталмыш шара Атамекенім республикалық қайырымдылық акциясы аясында әзірленген. Жоба аясында аймағымыздағы түйткілді мәселелерді шешуге кәсіпкерлерді жұмылдыру қарастырылған. Дөңгелек үстелде мәдениет әлеуметтік жауапкершілікті дамыту және қайырымдылық жобасын жүзеге асыруға бағытталған бастама қаралды. Оған өңірлік кеңеске мүше барлық кәсіпкерлер қатысты. Әлеуметтік мәселелер реестр арқылы қандай да бір көмекке немесе қолдауға мұқтаж азаматтар онлайн режимде өтініш қалдыра алады. Сондай-ақ кері байланысқа тапсырыс беруге болатын арнайы батырмада іске қосылған. Ал кәсіпкерлер жіберілген өтініш бойынша жұмыс жасайды. Ұлттық кәсіпкерлер палатасында қайырымдылыққа орталықтандыру туралы шешім қабылданды. Атамекен палатасы өз тарапынан бақылауды жоспарлап отыр. Бір жағынан Атамекен палатасы жіберілген өтінішті бақылап отырады. Қаншалықты дәрежеде орындалғанын және соңына дейін жеткізгендерін қарайды. Әлеуметтік мәселелер тізімі бірден үш бағытты қамтиды. Әлеуметтік көгаландыру және коммуникация. Үшінші бағыт мәдениет, спорт және туризм. Кездесу барысында мәселенің басым бөлігі ауылдық жерлерге тиетінін атап өтті. Бұл негізінен қалалық кәсіпкерлерге бағытталған. Они организовали там рабочие места. Люди за счет этого живут. Просьба повернуться в социальной сфере именно к ауылу. Бүгінгі таңда көптеген ауыл кәсіпкерлері ауылдың мәселелерін шешуге қатысқандарын атап өтті. Мысалы, жолдарды жөндеу, қоғамдық көлікті ұйымдастыру, сондай-ақ діни ғимараттар салу. Алайда бұндай кәсіпкерлер әлі де жеткіліксіз, ал ауылдық елді мекенде проблема сонда да көп. Мониторили, обзванивали всех предпринимателей. Біз барлық кәсіпкерлерге қоңырау шалып хабарластық. Мұнда келіп отырғандар өздерінің ауылды жерлеріне, көшелерге жөндеу жұмыстарын жасауға көмектескен. Көптеген кәсіпкерлер жауап берді. Тіпті шетелде жүрген кәсіпкерлерді де шақырдық. Акция елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласының тікелей орындалуы болып табылады. Ол мәдениетті, қайырымдылық пен әлеуметтік жауапкершілікті жүйелі түрде дамытуға бағытталған. Айжарқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 20 қыркүйектен бастап, қаламызда модернизация жұмыстарынан кейін 24 көлік жылдамдығын өлшегіш құрал қайта іске қосылды. Әкімшілік полиция басқармасының хабарлауынша жол жүру ережелерін сақталуын бақылау мақсатында қала көшелерінде инфрақызыл шамдар мен мираж жүйесі орнатылған. Қаламыздағы екі жерде Бұқар Жырау даңғылы мен Олимпийская көшесінің және Приканальная көшесі мен Орбита Мөлдек ауданының қиылыстарында орналасқан мираж жүйесі жылдамдықты арттыру мен бағдаршамның рұқсат етілмеген белгісіне өту фактілерін тіркесе, қалған орындар тек жылдамдық арттыру оқиғаларын ғана тіркейді. Сондай-ақ жылдамдық өлшегіш құрылғылар көлік қозғалысын автоматты бақылау жүйесімен де қамтамасыз етілген. Шаһарымыз бойынша модернизациядан өткен бейне бақылау құралдары жұмыс істейтін 24 орын белгіленді. 20 сентября текущего. Қарағанды қаласының тұрғындары мен қонақтары 20 қыркүйектен бастап мираж жүйесінің 24 орында іске қосылғандығын хабарлаймыз. Сол себепті де сіздерді қозғалыс барысында абай болуға және жол жүру ережелерін бұзбауға шақырамыз. Сонымен қатар әкімшілік полиция басқармасы әкімшілік айыппұлдарды уақытылы төлеу керектігін де еске салады. Айыппұл төлеуден жалтарып жүргендер 5 тәулікке дейін әкімшілік қамауға алынулары да мүмкін екендігін ескертеді. Жылдамдық өлшегіш тіркелген әкімшілік құқық бұзушылыққа 50% жеңілдіктің қарастырылмағандығын да айта кеткен жөн. Ал еліміз бойынша тұрғындардың емханаларға еркін тіркелу науқаны басталды. Аталмыш мүмкіндікті қараша айының 15-ші жұлдызына дейін пайдалана білгеруге болады. Өзгерістер мен толықтырулар енгізілген жаңа тізім келесі жылдың 1-ші қаңтарынан бастап іске қосылады.
Бүгінгі таңда медициналық мекемеге тіркеуді екі жолмен ауыстыруға болады. Алғашқысы жеке бас куәлігіңізбен өзіңіз қалаған емханаға келіп тіркеу бөлімінде еркін түрде өтініш жазу. Барлық деректер электронды базаға енгізіледі. Екінші жолы ғаламтор арқылы. Электронды үкімет сайтында медициналық мекемеге тіркелу парақшасы жұмыс жасайды. Сіз үйде отырып-ақ өтініш жазып тіркеуге тұра аласыз. Каждый гражданин Республики Казахстан имеет право. Қазақстан Республикасының әр азаматы жылына бір мәрте кез келген емханаға тіркеуге тұруға құқылы. Сіз таңдаған медициналық мекеменің жұмыс орныңызға немесе тұрғылықты мекен жайыңызға жақын болғаны дұрыс. Тұрғылықты орны емханадан шалғай орналасқан азаматтар көрсетілетін қызмет түрлерін толыққанды пайдалана алмайды. Айта кету керек, биылғы жылдан бастап шетел азаматтары да емханаларға еркін тіркеле алады. Осыған дейін еліміздің азаматтығы жоқ тұрғындарға төтенше жағдайда ғана көмек көрсетілетін. Бүгінгі күні олар қазақстандықтармен тең дәрежеде тегін медициналық қызмет алуға құқылы. Толықтырылған және өзгертілген тізім келесі жылдың 1-ші қаңтарынан жұмысын бастайды. Медициналық мекемелерге қайта тіркелу науқаны 15-ші қарашаға дейін жалғасады. Бүгінде елімізде латын әліпбиінің бірнеше нұсқалары жасалған. Өткенде парламентке ұсынылған латын графикасына байланысты ел ішінде көптеген сындар айтылды. Одан кейін президентте ол туралы қоғамның пікірін ескеру қажеттілігін атап өткен болатын. Қарағандылық мамандарда латын әліпбиінің қолданысқа енгізілу мәселелерін талқылауда жалғастыруда. Мамандардың пікірінше сағыздай соз бір мәселені айналдыра бергенше, ғалымдардың кеңесімен жүйелі жұмыстар жасалуы тиіс. Бізге дейін түрік, өзбек, түркмен сияқты туысқан елдер латын графикасына көшкенде кейбір әріптер түсіп қалған, немесе негізсіз өзгеріске ұшыраған. Сондықтан латын әліпбиін енгізбес бұрын қазақ тілінің заңдылықтары мен компьютерлік ерекшеліктер бойынша жүйелі жұмыстар жасалуы тиіс. Біз бірнеше варианттан соны таңдап, дұрыс келетін жаңағы сәйкес болатын алфавит таңдауымыз керек. Арасында жаңағы ө, э деген әріптерді оларды да сақтауымыз керек. Қандай, қай әріппен ол беріледі, оның бәрін біз ойлануымыз керек. Жаңағы ұсыныстарды қабылдап атыр қазір Астанада. Сондықтан сол жай немқұрайлықпен қарамай, соған бәріміз қатынасуымыз керек. Әліпбиді ең алдымен мектеп табалдырығын жаңа аттаған бүлдіршіндер оқиды. Сол себепті алфавиттің құрылымы оқып жазуға есте сақтауға жеңіл болу керек. Оған қоса қазақ тілі ағылшын тілінің графикасына келе қоймайды. Сондықтан бауырлас түркі тілдес халықтарға тән фонетикалық, орфоэпия, орфография, лингвистикалық, грамматикалық ерекшеліктер де ескерілу қажет. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Инстаграм әлеуметтік желісі қоғамдық пікірге ықпал ету күші бойынша жетекші орынға ие. Бұл тұжырымды детство мемлекеттік емес мекемесінің қызметкерлері жасады. Олар маусым айында аймағымыздың тұрғындары арасында сауалнама жүргізген. Енді соның нәтижелерімен дөңгелек үстел барысында бөлісті. Мемлекеттік органдардың халық арасындағы жағымды имиджін қалыптастыру маңызды. Бұл жоба Қарағанды қаласының ішкі істер саясаты бөлімінің қала әкімдігінің қолдауымен және мемлекеттік тапсырыс аясында жүзеге асырылып отыр. Шара барысында әлеуметтік желілерде жарияланған нақты айта кетсек, коммуналды шаруашылық аулалар, ашық құдықтар және тағы басқа суреттерді көрген кезде лауазымды тұлғаларға немқұрайлықпен қарамай бақылап отыруларын ұсынды. Себебі бұл халықтың проблемаларына бейжай қарамайтын шенеуніктердің он имиджін қалыптастыруға көмектеседі, дейді үйлестірушілер. Жүзеге асыру барысында мемлекеттік органдар көп жұмыс жасайды. Соны көрсете білу керек, соны айта білу керек. Егер оның сол жүзеге асыру барысында қандай да бір кемшіліктер болса, соның бәрін талқылау керек. Осындай дөңгелек үстел сол үшін жасалып жатыр. Неге десеңіздер, өйткені болашақта саясатты әрі қарай жүзеге асыру үшін соның бәрін қолданып, сонда кемшіліктерді жою жолына түсуіміз керек біз бәрімізде. Сондай ақ мемлекеттік қызметшілердің имиджін қалыптастыру баспа беттерінде, телеарналарда және әлеуметтік желілерде зерттеледі. Соңғы 5 жылда баспа басылымдарының қоғамдық пікіріне әсері айтарлықтай төмендеген. Қарағанды тұрғындары ақпараттың басым бөлігі, яғни 48% ғаламтордан алады. Инстаграм әлеуметтік желісі қоғамдық пікірге ықпал ету күші бойынша жетекші орынға ие. Сауалнама барысында белсенді қала тұрғындарының 65% осы әлеуметтік желіде ақпарат
оқитыны белгілі болды. Бағдарлама жергілікті билік органдарының имиджін бағалау үшін қала тұрғындарын сауалнамасын жүзеге асырдық, дейді жоба үйлестірушісі. Проект включал опрос карагандинцев. Жоба қала тұрғындарының сауалнамасын қамтиды. Мыңнан астам Қарағанды тұрғындарынан сұхбат алынды. Баспа телеарна, бұқаралық ақпарат құралдары және интернет арқылы да жүргізілді. Сондай-ақ мемлекеттік қызметкерлердің имиджін қалыптастыру үшін де жаңа әдістер мен оқыту бойынша семинарлар жүргіздік. Бүгінгі таңда қоғам жаңа ақпараттарын күтетіні құпия емес. Жоба жергілікті мемлекеттік органдардың және аумақтық бөлімшелерінің имиджін көтеруге, кәсіби деңгейіне ықпал ететін білім беру қызметтерінің сапасын арттыруға бағытталған. Нәтижесінде мемлекеттік қызметшілерге жаңа байланыс арналарында ақпаратты орналастыруға, сонымен қатар мемлекеттік қызметкердің заманауи және динамикалық имиджін қалыптастыруға көмектесу үшін оқыту іс-шаралар жасалды. Айжырқын Сейсен, Жасұлан Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сен неткен бақыт дедін келер ұрпақ. Шахарымызда дәл осы тақырыпта Қасым Аманжолов ескерткішін алдында дәстүрге айналған Қасым оқулары болып өтті. Поэзия кешін Қарағанды облысын мәдениет, архивтер және құжаттама басқармасының қолдауымен Гоголь атындағы Қарағанды облыстық әмбебап ғылыми кітапханасы ұйымдастырды. Биылғы жылғы дәстүрлі 7-ші Қасым оқуларына 13 пен 21 жас аралығындағы жас ақындар қазақ және орыс тілдерінде арнауларын алып келген. Біреуге ерқа қалған балахаман, біреуге аспандағы асыламан. Өзге ұлт өкілдері дауылпаз ақынның поэзиясын қырғыз, өзбек, башқұрт, татар, түрік тілінде оқып, байқаудың шымылдығын ашты. Халқы барда Қасым жырының нарқы барын 2011 жылы Қасым Аманжоловтың 100 жылдық мерейтойын бір ел болып, халықаралық деңгейде тойлаған айғақтады. Ақынның ғасырлық тойы қарсаңында Қарағандыда асқақ ескерткіш бой көтеріп, дәстүрлі Қасым оқуларына жол ашылған болатын. Биылғы жылғы байқауға облысымыздың әр аймағынан 57 үміткер қатысты. Дәстүрлі 7-ші рет өткізіліп отырған Қасым оқуларына Алматы қаласынан Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, Алтын қалам қоғамдық сыйлығының иегері, Қазақ әдебиеті қолдау қоғамдық қорының жетекшісі Ақберен Елгезек арнайы келген. Байқауға Қазақстан жазушылар одағының Қарағанды облыстық филиалының директоры ақын Серік Ақсұңқарұлы бастаған шаһарымыздың танымал ақын жазушылары мен ғалымдары қазылық етті. Сондай-ақ қазылар алқасының мүшесі Ақберен Елгезек Қарағанды жайында өз пікірін білдіріп, жас ақындарға ағалық тілегін айтты. Жас өрендеріміздің шығармаларын оқыдық. Шығармалармен таныстық, шын мәнінде мына Қасымның рухы онсыз да өлмейді, бірақ Қасымның ізін бастап келе жатқан, ізін жалғастырып келе жатқан көптеген таланттардың бар екені көзіміз жетіп. Бауыржан Ерман Бүкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің 3-ші курс студенті. Бала күннен поэзияға жақын Бауыржан бүгін міне Қасым оқуларының бас жүлдесіне ие болды. Бұған дейінде жас ақын бірнеше байқауларын иесі атанған. Аталмыш шара Қасым Аманжолов мұрасын насихаттай отырып жас ақындардың шығармашылығына қолдау көрсетеді, дейді Бауыржан. Қасым Аманжолов жайлы айтатын болсақ, ол кісі барлық тепкіні көрген, соққының астында да қалған қазақ поэзиясындағы аты алтын әріппен жазылатын тұлға Қасым Аманжолов ол қазақтың аспанында мәңгі қалықтайтын қазақтың қыраны десек те болады. Байқау қорытындысы бойынша жеңімпаздар мадақтау қағаздарымен және қаржылай сыйлықтармен марапатталды. Сондай-ақ алаңда Қасым Аманжолов өмірі мен шығармашылығына байланысты қазақ жырының алдаспаны тақырыбында викториналық ойындар ұйымдастырылды. Оқырмандар назарына Қыран қанаты ақын атты көрмесі де ұсынылды. Айдана Несіпбай, Сергей Высокостов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.